Бисмиллах, мына бүгін кірпішіміздің бәрін көтеріп алдық. Құм, екі қолға құм кетті. Мына жақта 50 мың қызыл кірпіш. Жоғары қарай көтеріп алса, осы ыңғайлы болады екен жұмыс істегенге. Мына жерде колонка болады, аяғым тұрған жерде колонка бар. Осы жерден раствор илеп, осы жерден алға жұмыс істейтін болады. Полный болды ше бәрі. Қызыл кірпіш. Луговойский. Луговойдың кірпіші.